Саламатсыздар ма, балалар. Бүгінгі дәріс тақырыбы бағдарламалық жасақтама. Дәрістің негізгі сұрақтары: бағдарламалық жасақтама ұғымы, жүйелік бағдарламалық жасақтама, қолданбалы бағдарламалық жасақтама, аспаптық бағдарламалық жасақтама. Бағдарлама магниттік тасымалдаушыда файл түрінде сақталып, қолданушының бұйрығы бойынша компьютер зердесіне жүктеліп, орындауға арналған машина тіліндегі нұсқаулар жиыны. Компьютердегі бағдарламалық жасақтама құрамын бағдарламалық конфигурация деп атайды. Бағдарламалар арасында физикалық буындар мен блоктар арасындағы сияқты байланыс бар. Көп деген бағдарламалар өзінен төмен деңгейдегі басқа бағдарламаларға сүйеніп жұмыс істейді. Ақпараттық технология екі құрылымнан тұрады. Біріншісі ақпараттық жасақтама, екіншісі бағдарламалық жасақтама. Бұларда үздіксіз өзара байланыста жұмыс жасайды. Бағдарламалық жасақтаманың өзі үш түрге бөлінеді: жүйелі, қолданбалы, аспаптық бағдарламалық жасақтамалар. Жүйелік бағдарламалық жасақтама деп отырғанымыз, ақпараттық жабдықтар жұмысын басқарып, жұмыс істеп отырған адамды қолданбалы бағдарламалармен байланыстырады. Қолданбалы бағдарламалық жасақтама дегеніміз, белгілі бір мамандық саласында нақты есептер шығара алатын программалар жиыны. Олар белгілі бір мақсатта пайдаланылатын және әмбебап болып екіге бөлінеді. Үшінші, аспаптық бағдарламалық жасақтама. Бұл жаңа бағдарлама жазуға арналған бағдарламалық жүйелер. Жүйелік бағдарламалар EEM-нің ақпараттық жабдықтар жұмысын басқарып, жұмыс істеп отырған адамды қолданбалы программалармен байланыстырады. Жүйелік программалық жасақтаманың бір тобы операциялық жүйелер. Операциялық жүйелер компьютерлерді басқаруға арналған және қолданбалы программалармен байланысы бар нақты программа. Базалық деңгей базалық ақпараттық құрылғылармен байланысуға жауап береді. Ереже бойынша базалық программалар базалық саймандар құрамына кіреді және тұрақты жадыда сақталады. Жүйелі бағдарламалық жасақтамалар. Олардың өз екіге бөлінеді: базалық және сервистік болып. Көріп отырғандарыңыздай, базалықтың өзі операциялық жүйелер, операциялық қабыршықтар жатады. Ал сервистік бағдарламалық жасақтамаларға дискілерді басқару және архиваторлар, желіні қамтамасыз ету, диагностика құралдары, антивирустық және тағы басқаларын жатқызуға болады. Операциялық жүйе компьютер іске қосылғанда шақырылады. Компьютер жұмысын басқарады, құрылғыларын, аспаптарын тексереді, тестілейді, жедел жад пен дискідегі орынды бақылайды, қолданбалы программаларды орындайды. Операциялық жүйе бұл компьютерді іске қосқанда жүктелетін және оның барлық құрылғыларының жұмысын басқаратын арнайы бағдарлама. Операциялық жүйе компьютердің ақпараттық бөлігі мен қолданбалы бағдарламаларды пайдаланушымен өзара әсерді басқаруды қамтамасыз ететін бағдарламалық орталардың жиынтығы болып табылады. Операциялық жүйе компьютер құрылғыларының үздіксіз жұмыс істеуін ұйымдастырушы және түрлі бұйрықтарды орындау арқылы пайдаланушының машина жұмысын басқаруына жеңілдік келтіруші жүйелік бағдарламалар. Яғни операциялық жүйе дегенге әр оқулықта әр түрлі анықтама берілген. Операциялық жүйенің басты қызметі – бұл ресурстар басқару. Ол басқаратын негізгі ресурс – компьютер аппаратурасы. Операциялық жүйе құрамы – базалық модуль, файлдар файлдық жүйелер мен программа жұмыстарын басқарады, оған жетуге жол ашады және шеткі құрылғылар арасында файл алмасу болады. Командалық процессорде пернетақта арқылы түсетін қолданушының бұйрықтарын ашып оқиды және орындайды. Шеткі құрылғылар драйверлері осы құрылғылардың жұмысының процессормен келісілгенін программалық қамтамасыз етеді. Қосымша сервистік программалар, яғни утилиттер, қолданушының компьютермен байланысын
көп жақты әрі ыңғайлы етеді. Операциялық жүйе интерфейстің бірнеше түрлерін қамтамасыз етеді. Бағдарламалық ақпараттық интерфейс, бағдарламалық интерфейс, қолданушы интерфейсі. Интерфейс деп отырғанымыз ағылшын тілінен аударғанда өзара бет қолданушы мен автоматты жүйенің орындаушы құралдарының арасындағы ақпарат алмасуды жоғарылату және орнату тәсілдері мен орнасы болып табылады. Қолданушы интерфейсін іске асыру бойынша операциялық жүйелер графикалық және графикалық емес болып екі топқа бөлінеді. Операциялық жүйелерді негізгі ерекшеліктеріне байланысты жіктеуге болады. Бір есепті, көп есепті, бір қолданушылы және көп қолданушылы. Бір есепті деп отырғанымыз, әрбір кезеңде компьютерде адамға бір ғана есепті шешуге, яғни бір ғана іспен айналысуға мүмкіндік береді. Ал көп есепті деп отырғанымыз, бір мезгілде бірнеше бағдарламаларды іске қосуға мүмкіндік береді. Бір қолданушылы компьютерде тек бір ғана адамға жұмыс істеуге мүмкіндік беріледі. Көп қолданушылы болған жағдайда жүйеде әрбір қолданушы барлық информацияға және пароль енгізіп қана өзіне қатысты жеке информацияға қатынас жасай алады. Көп қолданушы жүйелер, мысалы Unix, бір мезгілде бірнеше қолданушыға бір компьютерде жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Бұл жағдайда әрбір қолданушының жұмыс орнында терминал орнатылуы қажет. Әр қайсысы өз терминалындағы бірнеше қолданушыны бір-біріне кедергі келтірмей, бірін-бірі байқамай бір мезгілде бір компьютермен жұмыс істей алады. Терминал компьютерден бірнеше метрде және бірнеше мың километрде орналасуы мүмкін. Операциялық жүйенің жұмыс режимдері: пакеттік режим және сұхбаттық режим. Пакеттік режимде операциялық жүйе берілген бұйрықтар тізбегін автомат түрде орындайды. Сұхбаттық режимде жұмысын процессорды үзу, биосты үзуді қолдануға негізделінген. Сұхбаттық режимде операциялық жүйе қолданушының бұйрығын күту жағдайында болады. Берілген бұйрықты орындап, келесісін күту жағдайына көшеді. Осы ақпараттық үзілулерге сүйене отырып, операциялық жүйе өзінің жүйелік үзу кешенін құрады. Назарларыңызға рахмет.